Сенің жынды класстастарың. Яла бетіндегі немене шешіп отыршы. Киіп алсашы, маскамен әдемі екен. Ей, серьезно. Қоңырау болсын да, көтіңді айырын да. Ей, жылама. Қоңырау болсын. Қоңырау болды ғой. Келесі қоңырауда көтіңді айырын. Болды, жылама. Айдос. Арман, Арман. Медет. Ой, ағай. Кешіріңіз, ағай. А, сізге емес, ағай. Так, Медет, Асқар, неме журналда бестерің көбейіп кеткен? О, ағай, қойыңыз, төртте араластырып қойып едік қой. Ей, Аружан, Аружан. Көрініп тұр. Қарсы көрініп тұр. ей, не көрініп тұр? Сабақ оқып келгені көрініп тұр, ағай. Ми бүйтіп шашырап жатыр жерге қарай. Миың жиналшы. Миың жинашы, бүйтіп салып-салып қойшы бәрін. Аделина вечерде. Ема, вечерге шақырмайды дейсің ғой. Или беретін қыздарды ғана шақырасыңдар ма? Ей, жоқ, ей, вечерге ақшасын беретін қыздарды айтып жатырмын, не ойлап жатсыңдар, ей? Мына енді класс не деймін, сөзге кедеймін. Ең бастысы мынау денсаулықтарың аман болсын. Сөйтіп отбасыларыңмен жақсылап жүре беріңдер. Танцуй со мной, пепеле. Қандай-қандай музыкаға билеп жатсыңдар, мә, мынаны қосшы. Дұрыс адамның талабы бар, дүние қуса жаралы жаны мейірім. Не болып жатыр? Аделина, туалеттің есігі ашылмай тұр, ашып жіберші. Былай тұрыңдаршы. Ош. Е, мынау мал болып қапты ғой, е. Мына қайқа жатқызамыз? Мал ұқсап келгенсің, Аделина. Қойса болды, Айжан, немен? Дұрыс емес қой, мынау жігіт сияқты болып келгенсің ғой. Не мынау малсың ғой. Үш. Е, бағалде менің артымнан кіріп отқан Қалжан. Сол басқан лайкты. Мен басқан жоқпын. Сенің қызы бар досың. Е, Мақпал деген сестрама подписан том ғой. Мазгын шірітіп жүрді ғой, звондап кім кім деп. Кім еді Мақпал? Сестрам ғой Мақпал деген. Ой, ей. Қызыма шатасып Диана деген ғой бір рет мен. Атың кім еді негізі? Аружан ғой аты. Қалай шатасасың, братан? Сол ғой, артынан 3 күн кешірім сұрағансың ғой, еш. Миың ашып жылап жүріп. Осы төртінші емес жігіттерге красавица қыздар жолығады, білесің ба негізі? Сол өтірік екен ғой. Қызым тастап кетейін десем, ақшасы көп та шеш. Біздің мамашка мұғалім ғой ше. 8 март күні кешкісін маған мынандай гүл әкелді, соны алған күйінше қызыңа кетіп қаласың ба? Ай, мен сенен басқа ешкіммен сөйлеспеймін деймін. Маған сенбейсің ба, мен нан ұрсын деп айтпаймын өйтіп. Тыңдашы мені. Е, родной, мен саған бір нәрсе дейін ба? Мен қызың көзінше осыра беремін ғой. 2 жыл болып жүргеніме, ох, қарамайды. Сенің жынды класстастарың. Так, Асқар, сен кім баласың? Мен мама папам баласымын, ағай. Медет, сен ше? Ол атасының баласы, қарасаңшы, рубашкасын киіп алған. Атасының иісі шығып тұр. Ей, балам. Медет, отыр 2. Ой, ағай, қойыңызшы, бүгін бірінші сәуірге алдап тұрсың. Отыр 2 деймін саған. Ой, ағай, журналға да күнде. Мал, отыр 2. Мен дайындалғанмын, шынымен екі қойып отыр. Дайындалдым. Бірінші сәуір ше. Похуй деп отыр ғой. Ары қарай жазамыз. Ағай, мен қалып кеттім. Қай жерде қалып кеттің? Үйдегілердің бәрі тойға кетіп қалды да, мен қалып кеттім. Так, Медет, Асқар. Ей, Салфетка бар ма, ағай? жоқ. Ой, құтты болсын, құтты болсын, құтты болсын. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. Жан, Ау. мен тоңдым. Бро, мен де тоңдым. My God, қыз, бро. Қыз? Yes, bro. Окей, окей, bro. Тоңға, bro. Yes, nice. I have to very much Dubai, man. Yes? Я в саду ягоду малинка моя. Дорогой, Ау. мне холодно. Брат, мне тоже холодно. Она же девушка же. Да? Да, она замерзла. Мы сами по 50 грамм, да, бухнем, да? Конечно, Солёный братан. есть? Есть, конечно. Все, она девушка, Да. тогда пусть... Жан, Ау, ботам. мен тоңдым. Ей, жан. Брат, мен де тоңдым ал. Енді бұл қыз емес пе, ертең болашақ ана дегендей ұзап қалады ғой. Қумаш, мал. Кетсе қума, ей. дос. Не хабар, под каблук. Ей, айқайламасай. Біздің не хабар, под каблук. Қызы деп өліп барады, өліп барады. Жақын достарым қасында.